мына заман қай заман қысқан заман бақыт құсы алаштан ұшқан заман гүлдеген көк жерім тақыр болды бейбіт заманда ана мен бала бақыр болды әр жанұя жетім жесірге ол толды ата жерім қара қытайға сатылды қазағым оған тізе бүккен құл болды молшылықта таршылық болды баршылықта жоқшылық болды күнін көрем деп қайран елім жоғары пайыз несиеге бас сұқты адам болам деген жастар қаншама қалпақта дипломы болса да бәке тәкесі жоқ бірақ та жүр ғой дегеніне жете алмай екі қолға бір күрек таба алмай солай Назарбаев өз елін жұт қылды қазағым деген жандарды ол қырды сөз бостандығына ерік берген азаматтар қамалды бешесінен батты былыққа қолы боялды қызыл қанға өтірігімен ұшады ел қарғысына қайран ата бабам жанын жауға пида еткен кең байтақ жерді бізге аманат еткен көкірегі соқыр санасыз надан еткен ұрпағы ақмақ болатынын білмей кеткен шал Назарбаев қайда сенің 30 жылда жасағаның жүрсің ғой өсіп астана менің қалағаным астана елімнің ордасы нұрсұлтан ұрылардың ордасы тоқаев өтірік президент жиһазы дариға парламент емес төрағасы ел тонаған диктатордың үрім бұтағы шал Назарбаев қайдан шыққан жаусың өз халқыңа қастандық жасаған іштен шыққан шұбар жылансың елімнің жарық жұлдызы жанбаған қараңғы түнек наданысың шем жеймін дегеніңе әлі тоймай жалман қаққан қабансың бір аяғың көрде болса да өз құдайын ұмытқан шайтансың шал Назарбаев үндемейсің сөйлемейсің тік халыққа жалған айтасың жағымды құлаққа астарлап өз ыңғайыңа заң қабылдайсың бүкіл әлемге мазақ етіп қазақты адам құрлы санамайсың осыдан бәлем тұра тұр екі дүниеде де оңбайсың шындық жақпайды құлағыңа білемін жан жараңа туыс деп сонда да айтамын оян қазақ сен азатсың деп үндеген Аблязовтың ДВК-сын қолдаймын жіберсең де маған қан сасыған иттеріңді мен сенен құрғыр шал қорықпаймын